атым жоқ қалып барам. Жүрегіме құс боп ұшып кетіп бірге, жылатып жалғыз қалай алып қалам ол дариға дәурім. Гаги-гай-гик-гай-гик-о, гаги-гай-гик-гай, гаги-гай-гик-гай-гик-о, гаги-гай-гик-гай-гик-гай, дариға шіркін дәуірім. Жаз көшіп омырауын алтындаған, айдың гүл мұңаяды салқындаған, басынан төнігіндей ғашықтардың айналып алты қаздай қаңқылдаған ол дариға дәурім. Гаги-гай-гик-гай-гик-о, гаги-гай-гик-гай, гаги-гай-гик-гай-гик-о, гаги-гай-гик-гай-гик-гай, дариға шіркін дәурім, дариға шіркін дәурім. Гак-гай-гик-гай, гиги-гай-гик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 -гай
Даригай шеркен, шеркен дәурен. Айнала балта қазыдай қоналмаған. Даригай шеркен дәурен. Адам болмысының өмір кезеңдерінен хабар беретін бұл Дариға дәурен әнін естігенде бірден көз алдымызға Рамазан Стамғазиев келеді. Ән әншінің, әнші әннің бағын ашты десек. Артық айтқандық емес, армағайын біз бүгінгі бағдарламада қазақтың дәстүрлі ән өнерін дәріптеп жүрген, және де ол өнерде өзіндік қазақы үнімен, бояуымен, нақышымен өзіндік ерекше ізі бар Рамазан Стамғазиевтің жүрек сөзін тыңдаймыз. Қош келдіңіз, аға. Сәлеметсіздер. Қал жағдайларыңыз қалай? Өте жақсы. Жалпы осы дәстүрлі ән өнері дегенде, қазіргі таңда Рамазан Стамғазиев есімі күллі қазаққа танымал десек артық айтқандық емес. Жалпы осы жолда қалыптасудағы сіздің өмір жаңағы өмірлік ұстанымыңызды, қағидаңызды білгіміз келеді бүгінгі бағдарламада. Сондықтан әңгімені әріден бастайықшы. Бүгінгі Рамазан, бала Рамазанның арманы меді? Енді бала кезде әртүрлі ой болды ғой біздерде. Біздің ауыл шағын ғана Көкбияз деген елді мекен, бір 60-70 төтін тұрады. Бірақ сол ауылдың балалары, сол ауылдың жастары, сол ауылдың орта буынынан асқандығы көпшіліктері бізде ауылда мынау спортқа қарай бейім ауыл еді ғой. Біз бала кезімізде сол кісілердің артынан жүгіріп, жүгірсек жүгіріп, шаңғы тепсе шаңғы теуіп, доп ойнаса доппен бірге жүгіріп, ән салса ән салып жүрген балалармыз. Бірақ сол уақыт
уақыттарда, сол уақыттың еншісінде біздің үлкен өмірлік мамандық таңдау деген мәселеге келгенде, сол ауылдың үлкен ақсақалдары, өзіміздің үлкен буын әжелеріміз, оның кейінгі әкеміз, шешеміздің үлкен ықпалыменен біздің бағытымыз, оның ішінде менің бағытым осы өнерге қарай бет бұрды. Өйткені бала кездегі арманымыз анау қара радиодан естіліп жатқан атақты Әміренің дауысы бола ма, Қали Байжановтың дауысы бола ма, Жүсіпбек Елебековтің, Ғариполла Құрманғалиевтің, Манарбек Ержановтардың, Қайрат Байбосынов, Жәнібек Қарменовтердің дауысын естігенді ойлайтынбыз. Бізде сол кісілердің қатарында барып сапқа тұрып, сол кісілердің айтқан әнін бізде солай айтсақ екен, бізде әнші болсақ екен, сол арманымыз орындала ма, орындалмай ма деп бір басында қияли ойлар жүретін, бірақ кейін айланып қарасақ, сол бала кездегі үлкен арман біздің қазіргі өмірлік үлкен қағидаға, үлкен жолға алып келді. Сондықтан сол бала кездегі алдымызға қойған мақсатымыз тура жол болып шыққанын қазір көріп отыр. Тәуба, иә. Енді жалпы адамның болмысы ол тәрбиесінен ғой, негізінен қалыптасуы, иә. Атыңыз қандай адам болып еді? Жалпы өнер адамдары ма еді? Енді ұрысқақ деп айтпай қояйын. Әркім енді баласын жақсы адам болып өсуіне атсалса да ғой, ұрсып та алады, қағып та алады, соғып та алады, ақылын да айтады, маңлайдан да сипаған күндері, бетімізден сүйіп шығарып салып, қуанып қарсы алған күндері барлығы есімізде. Енді менің әкем де соншалықты бір дәулескер әнші болып сахнада жүрмесе де, ауылдың ішіндегі ауылдың алты ауызын айтатын, иә, күй тартатын ол кісі, домбыра алып, кәдімгі домбырамен күй тартатын. Енді шешем, ол енді анау ар жағынан қанында бар ғой, енді атақты Мұқағалидың тұқымынанмын деп өзі сөйтіп отырады ол кісі. Отырған жерде қар өлеңді құрайды, жақсы әндер болса құлағына сақтап қалуға тырысады. Сын үлкен кісілердің керемет-керемет әңгімелерін, осының барлығы мысалы біз кішкентай кезімізден санамызды оятқан нәрселер. Сондықтан менің әкем де, менің шешем де өнерден алшақтау емес. Сол бала кезіміздегі әкемнің таңғырлатып отырған домбырасын көргенде ойлайтынмын, шіркін-ай, тура сол дәрежеде мен домбыра тартсам ғой деп. А кейін біздер сахнаға шығып кеткенде әкем домбыраны қойды, осы балаларменен алысып жарысып отырмай ақ қояйын, ер жеттіңдер, енді сендер тартыңдар деп төрделіп тұрған домбыраны бізге берді. Жалпы енді қазақ айтады ғой, өнер жолы қиын жол деп айтады, бірақ бұл мәтелдің дәл сіздердің отбасыларыңызға бір қатысы жоқ секілді, иә? Себебі бірге туғандарыңыздың бәрі осы өнер саласында. Бұлардың бәрі енді менің артымнан інім де қарындастарым да өнерге келді. Менің кейінгі інілерім Ерлан да, Толқын да барлығы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын тәмамдады, үлкен-үлкен мұғалімдердің алдынан өтті. Қазір сол сахнада өлеңін айтып жүр, мектептерде сабақ береді, әлі сол қара домбырасын тастаған жоқ, өкшемді басып келе жатыр бар. Енді сырт көзге қарағанда бәрі жеңіл сияқты көрінуі мүмкін, бірақ бұл бір өнер деген азапты жол негізі. Өнердің де өзі бір асатын белестері бар, өтетін өткелдері бар. Шыңға, армандаған шыңға талпынасың, кейде жығыласың, кейде тұрасың. Ол енді Алла Тағала маңлайымызға осы жолды жазғаннан кейін соның қадір қасиетін білсек деп ұмтылатын уақыттар болады. Талай таяқты жеген күндеріміз де болды. Осы өнерді қоя салайық па дегенде ойлар келген уақыттарымыз болған. Осы өнердің адамдарының бәрі бір кедей сияқты, Алматыға келсе үй жоқ, күйі жоқ, сол далада жүреді, балалар ер жетіп үйленіп кеткенге дейін квартирада жүретін адамдардың көргенде ойлайтынмын, осы өнерді мүмкін қою керек шығар деп. Сондықтан кейін қарасақ, осы өнерге қаншалықты қызмет жасасаң, өнерде солай саған екі еселеп, үш еселеп, жүз еселеп қызмет жасайды екен. Соған көзім ше. Өзіңіз айтып отырсыз ғой, негізі қиын жол деп ше, оған жаңа шыдаған да, төзген адам ғана осы жолдың бір белгілі бір биігіне жете алады ғой. Енді өзіңіз ұстасыз, иә?
бірнеше кітаптың авторсыз деп айтуға болады, жазу өнерінен де жалпы алыс. Екі кітап қойын бірнеше болды. Алыс емесіз, зерттеушісіз. Осы музыка саласындағы талай жаңағы өткен ғасырдағы музыка саласын зерттеу жүрген біраз мақалаңызды көзіміз шалып қалады. О жайындағы жұмыстарыңыз қалай? Енді бұрынғы уақыттарымызда біздер тек орындаушылық бағытта кеткенбіз. Орындаушылық бағыт қандай? Ол мысалы жаңағы айтылып өткен ардагер әншілердің орындаған әнін орындау, солардың әрқайсының жаңағы варианттары дейміз ғой, соларды іздеп, нұсқаларын іздеп табу, бізге соның өзін қамтып, соның өзін қорытудың өзі бәленбай жылдың еншісін айланып кетті. Енді есейе келе қарасақ, сол әнді орындаған адамдардың басқа анау ғасыр қойнауынан келе жатқан қазақ өнерінің тағдырлы дүниесінде кезіндегі соншалық әншінің сотталуы, әннің сотталуы, сөздің сотталуы, жер аударылуы, жер қопарылуы, айтқызуға тыйым салған әндердің барлығы мысалы архивтерде қалып қойды. Болмаса адамдардың жадында қалып қойды, есінде қалып қойды көбісі. Ол замандарда айтуға болмайтын болды, айтқызбай қойды, сахнаға шығармай қойды. Солардың бәрі енді қазіргі тәуелсіз байрағымыз тігілген уақытта осыларды іздейтін уақыт келді ғой. Енді неге оны іздемейміз, неге оны шамамыз келгенше салыстырмаймыз, неге соларды келешек келе жатқан балалардың көзін ашып, соларға мына оңы мен солын таныстырып, мынандай болған деп айтуға азды көпті ғылыммен де айналысуға тура келді. Ғылым деген нәрсе бұл нақтылы кәдімгі біреу айтқан екен, біреу деген екен деген емес, жалпы қағазға қаншалықты дәрежеде шындықпен түсті, шындықпен айтылды. Осы мәселені біздер балаларға үйретіп үшін, болмаса халыққа жеткізу үшін шамамыз келгенше атсалысып жатырмыз ғылым мәселесі бойынша да. Дұрыс аға, осы жолда жаңағы тынбай еңбек ете беріңіз деген тілек айтқым келеді. Жалпы енді бұлақ көрсең көзін аш дейді ғой. Ауылды жерлерді аралап жүріп, жаңағы түрлі байқауларды өткізіп жүріп, осы дәстүрлі қазақтың төл өнеріне икемі бар жастарды жинап жүретініңізді білеміз. Бірақ қазір ол дәстүрлі әнге деген сұраныс жалпы қоғамдағы талпыныс қалай? Ол жастарды алып келіп, ошаққа дәстүрленге бауылғаныңызға өкінген кездеріңіз болған жоқ па? Жоқ, енді оны өкінетін дәнеге де жоқ. Қуанбасақ қайта. Мен мысалы енді әгер туған жерге туыңды тік дейді ғой, ел алтын бесігіміз, өзіміздің шыққан ауыл, бізді өсірген ел, өз қолымыз өз аузымызға жеткеннен кейін азамат ретінде елге барып, елдегі үлкен бесіктер берген әжелердің әнін тыңдаған ұрпақ қайда екен деп іздей бастадық қой. Сонымен екі жылда бір байқау өткіземін. Аспан таудан ән оздырған деген. Бұл енді байқау... Атыда керемет Аспан таудан. Иә, бұл байқау менің өзі бірге оқыған Ғалымжан Досанұлы деген досым болған, қайтыс болып кетті. Соның әруағы жоғалмас екен, аты жоғалмас екен деген ниетпен бастаған. Қазір бір 10 жылға қарай айналды. Ел ішіндегі жастарды ақырын сүзгіден өткізіп, ақырын-ақырын талантты балаларды бері қарай тартып алып келіп жатқаныма. Енді ол тек қана бір ауданның шеңбері емес, енді қазір мен 4 ауданның шеңберіне қарай мұны ұлғайттым. Қазір мына Чонжы ауданында, Жаркент ауданында, Нарынқол кеген 4 аудандағы жастарды аралап жүрмін қазір. Енді сол байқаудың өзіндегі, 2 жылда бір болатын байқаудың өзінде дайындықпен келетін балаларды көргенде, ол тек қана ән емес, ол жерде күй де бар, басқа көне аспаптарымыз бар, жетіген, сыбызғы дейсіз бе, дәстүрлі аспаптардың барлығын қосамыз соның ішіне. Жақсы орындаушысы болса алып келуге тырысамыз. Ол жерде туысқан, туғанға қарамаймыз, талантты болса болды бізге. Кенжелеп соңында қалып болмаса, елдің есінен шығып кететін дәстүр болмаса ән деп ойламаймын. Қатары деген сұмдық. Кегіздерде өзіміз қуанамыз ішімізден. Оны күйінгі мына жоғарғы оқу орындарға келіп жатқан жастарды көрсеңіз. Болмаса бір байқауларда домбыра мен ән салу номинациясында 60-ға 70-ке тарта балаларымыз беймұндалап байқауға келіп жатқанда ойлаймыз бұл. Өміршең қазақтың әні әлі де өміршеңдігі жалғасады. Өйткені қазақ деген ұлт тұрғанда осы әндері жүруі тиіс деп ойлаймын. Рахмет аға, енді мынандай сұрақ қойғым келеді. Мысалы сіз танымал дәстүрлі әншісіз, атағыңыз да бар.
осы дәстүрлі ән болсын, жалпы өнер ордаларында сабақ беріп жүрсіз, енді ол ауыл аймақты араламай-ақ, осында келген балаларды тәрбиелеп ақ, ұстаз болып жүре беруіңізге болатын еді ғой. Негізгі мақсатыңызды білгім келеді. Ондай шарада. Мақсат енді қазір білесіз ба, мысалы, сонау ауыл елдің арасында өзінің ауылынан мына аудандық орталықты көрмеген балалар бар. Сіз Алматы, Астананы қой қойыңыз. Енді сондай балаларды бір адам іздеу керек шығар. Мысалы, аудан көлеміндегі мына мәдениет басқармаларының ұйымдастыру менен іздестіру керек. Мектептерде байқаулар өткізу арқылы іздестіру керек. Осыларда кейде біраз көрінеді, біраз балалар ар жағында қалып қоя береді. Сондықтан талант іздеу керек. Талантты табу керек, талантты байқау керек. Баяғыда біздің ұстаздарымыз таланттанау алыстан танитын. Алыстан танитын. Өйткені кәдімгі А дегендегі дауысынан, домбыра қағысынан қаншалықты дайындығы бар, қандай ортадан өткені білініп тұрады. Сол сияқты ел арасындағы таланттарды алып келсек, соларды жөнге салсақ, соларға қанаттандырсақ, соларға енді адам мәңгілік емес, білгенімізді үйретсек, соларға білгенімізді үйретіп жіберсек, қазақтың ән өнері өліп қалмас екен, соған бір дәнекер болсақ, өз азаматтық борышымызды өтесек деген ниетпеден арылаймыз. Дұрыс аға, енді бұл да бір төл өнерге деген, қазақ әніне деген бір жанашырлықтан туған дүние болар деп ойлаймын. Жалпы жер теуіп билеуге арналған, жеңіл сөзбен ырғақты әуенге құралған әндерді естігенде және ондай орындаушыларды, әншілерді халық танып, көтермелеп, мойындап жатқан кезде сіздер бір шетте қалып қалған сияқты болып, сондай бір кездер болады ғой. Енді эстрада әншілерімен салыстырғанда дейді. Сондай кезде, сондай кезде бір осы жолды таңдағаныңызға өкінген кезіңіз болған жоқ? Жоқ, неге өкінейін? Құдай-а, ол үкіметтің берген анау темірі, бір әйтеуір билікте отырған ағасының жаңағы солардың бір берген қағазы, болмаса солардың берген бір атақ даңқы, оған өмірлік атақ болмайды ғой. Ал халық көтермелеп жатқан кездер. Онда көп нәрселері бар. Мысалы, ол телевизияда шығып жатқан өзіміздің іні қарындастарымыздың бәрі талант деп айтуға келмейді. Қазіргі фонограмма жүріп жатқан кезде, бүткіл мына шоу программаға қарай, бүткіл біздің Қазақстан көлеміндегі мәдениетіміздің негізгі бағытына қарай айландырып жіберген сала болғаннан кейін, олар қазір сахнада жүр. Енді оларды халық біледі. Халық ақымақ емес. Халық бұрын алғашқы кезінде байқамауы мүмкін, бірақ қазір қалай тойға барған кезде де байқап отырды. Сіздің не айтып жатқаныңызды, не керек екеніңізді. Кей кездерде өзі ауыл-ауыл ел-елді араласаң, бір үлкен кісілер келеді, анау сахнада жүрген Бәленбайға сәлем айт қойсын, Дүгенбайға сәлем айт, анаусы несі дейді. Енді қол жетпейді, әйтеуір бізді көргеннен кейін айт дейсің. Енді оны азамат ретінде, ағасы ретінде айтамын. Бірақ оны түсініп атқан бала бар ма? Аңғаза мәдениетке қарай бет бұрған уақытта қаймағын бұзбай, отырған жерінен қозғалмай, түртіп қалсаң шежірелі дүниесін айтатын, сұрап қалсаң арғы дүниеден бергі дүниеге дейін қопарып айтатын, қазақ кім дегенде жауап бере алатын әншілердің қатарында тұрғанымды мен бақытты сезінемін. Жалпы өмірде өкінішіңіз бар ма? Өкініш өте көп қой. Мысалы. Енді оның бәрін айтып жататын нәрсе емес. Адам бір армандаған, бір осыны істеймін, осыны жасаймын, осы кейде пайдалы дүние ғой деп алып келген дүниеңді я деп отырып артынан өзің қайда қалғаның білмей, сенің жасаған дүниеңді біреу пайдаланып жатқан кездер көп болған. Қылаяғы мысалы, ең алғаш гастрольге шетелге бару деген үлкен дәреже болған тұғын. Оған бару үшін үлкен дайындық өткізетін. Оны бүткіл министерствадан жан жақтан адамдар келіп тексеріп, мынау қазақтың байрағын көтеріп, атынан бара жатқан адамның сөйлейтін сөзін, киінетін киімін, фактурасын, барлығын тексеріп өткізеді. Соның бәрін тапсырып, мынау аэропортқа барғанда орнына біреу ұшып кетіп қалып қалған кездер де болған. Болмаса осы дастарқандас болып отырып, дәм тұзыңды жеп отырып,
ағалық аға деп отырған адамның өзін теріс айланғанда басқа адамға айналып кетіп жаңағы танымай қалатын ортаны түскен кездерің болады. Соншалық сенгеніңе өкінесің, соншалық сонымен уақыттың кеткеніне өкінесің. Соны аға деп, соны ағалап кәдімгідей жоғары қойғаныңа неліктен сондай ақымақ адам болған мүмкін жастығым шығар деп қана жоғатасың өзіңді. Сондай өкініштер өте көп. Бірақ қарасаң әр нәрсенің қайыры бар ғой. Сондықтан өкінішпенен жақсылық менен жамандық ол қатар жүретін өмірдің негізгі қағидаларының бірі. Сондықтан әр нәрсені таяқ жеген сайын адам қайыра алады. Адам өкінген сайын өршеленеді, құлаған сайын шыңдалады, сүрінген сайын жүгіреді олар. Егер де шын адам болса, шын өнердің адамы оның ішінде біздің мамандық бойынша, сала бойынша. Жалпы енді өмірлік қағидаңыз. Қағида мынандай нәрсе. Мен енді әжеміздің қолында өстік. Сондағы бір өмірде түйген нәрсем, мен өз балаларыма да, оқушыларыма да айтамын. Әжем айтатын, алға кессең көз тиет дейді. Артта қалсаң сөз тиет, қатарыңнан қалма дейді. Екінші нәрсе, мен үшін ата-анаммен бірге менің ұстаздарым төмен қарамау керек. Осы бір дүние мені жетелейді. Мен үшін төмен қарамау керек олар. Ұстазым мен ата-аналар. Білмеймін, осы нәрсе мен жегідей жейді. Бір нәрсе болса сүрініп, бірде үлгере алмай, бір қиыс дүниелер пенде болғаннан кейін болады. Сонда осы бір принцип мені жетелейді. Енді өмірлік жарыңыз Ұлту Қабаевада осы өнер саласында екенін білеміз. Балаларыңыз ше? Енді балаларды барлығы оқыған, жоғарғы білімді, жұмыс орналасқан, ұлым Олжас Астанада тұрады. Қызым тұрмысқа шыққан, ұлдан да қыздан да немерелерім бар. Екеуінде мамандық екі түрлі. Өнер саласы емес? Өнер саласына мен кейде қалжыңдап айтам, мынандай бағанағы мен айтып отырған тірлікті көріп, жүргеннен кейін ойладау деймін, әртістің өмірі нашар екен, басқа мамандық таңдайықшы деп. Оның үстінде өзімізде сондай бір қолпаштап, оны бір сондай бір сүйіріп алып, ақшаны төгіп тұрып шығаруға болатын еді. Бірақ өзімізде соны қаламадық, өйткені осы жолдың азабын да, осы жолдың барлығын көргеннен кейін, осы балалар соны көрпей қойсын, мүмкін басқа бір мамандық таңдайтын шығар деп. Кейде қызық, енді мен жаңағы ұлым оқып жүргенде бір күні үйдің ішінің бәрі лаборатория болып кетті. Содан мынау неге бұлай деп аңдып жаңағы бармайын ба? Достарын қарап, жаңағы мұғалімдеріне сүйсем, химия пәнінен беретін мұғалімі, өте тамаша мұғалім. Сонда айналасында жүрген балалардың бәрін ана тәжірибе жасап, көрсетіп, оқытып жүргеннен кейін сөйтсем баланың арманы ғой химик болғысы келген екен, соны тәжірибе жасап үйге келіп сондай. Сон бір күні жаңағы лабораторияларының бұйымдар кеми бастады жоғалып. Бұл деге десем, сол мұғалімі жұмыстан кетіп қалған екен. Содан бір күндері қарасам, спортқа да барғысы келді, өлеңді айтқысы келді. Бірақ кейін бір күндері қарасам, мынау есеп қисапқа сондай жүйрік икемі бар. Біз анау калькуляторды басып, бірдеңе деп отқанда ол есеп шығарып қоятын. Ойшаң есеп. Иә, 6-шы сынып кезінде маған кепті бір күні, әке, мен мына Жәутіков атындағы республикалық физика-математика мектебіне барам мен. Сонда оқығым келеді. Мен айтам, балам, біздің тұқымда математик жоқ. Сен қайдағы математик, сен деп сөйтем ғой. Егер де дедім, шын мәнінде түсе алсаң көрейін балам деп. Бірақ сол тәлейіне мектепке түсті барып. Мен айттым, мен сен мұғаліміңе, басқа кісіге бармайын. Балам түсір деп айтпаймын. Ол мектеп өте деңгейі биік мектеп. Сөйтіп мен балам сол мектепке оқып, бірінші күндері 0 деген баға алды. Беспен оқып жүрген бала 0 алған кезде бәріміз шынымен де қорқып кеттік. Кейін мұғалім жалдай бастадық. Кейін 3 алған кезде кәдімгідей той жасай жаздадық 3 алған кезде. Содан кейін бала ұмтылып 4-пен 5-ке қарай шыққан уақытты ойладық, яғни балада бір нәрсе бар деп. Сөйтіп менің балам сол қазір экономист, Астанада қызмет жасап жатыр. Қызыңыз?
қызымен шешесіменен өлең айтып жүрді, өнер адам бола ма дедік, жоқ, соның мына біз шетелге шығамыз, жан жаққа барамыз, барған кездерде қиналамыз ғой, тіл білмейміз, оған бір адам жалдайсың, оған жолына алуын керек билетті, жататын орнын алуын керек, оның жаңа аударып бергені үшін ақша төлеуін керек, соның бәрін қызым байқап жүрді деймін, кішкентайынан бастап тіл үйренді. Содан ержетіп кішкене көтерілгеннен бастап біз жаңағы аударманы, жазуды, сол қызым өзі аударып беріп, өздері сөйлесіп, орта дәнекер болып, сондай жағдайға жетті. Соның қызымның алған бағыты сол тілге қарай кетіп қалды. Керемет, жалпы енді бала тәрбиесінде қандай ұстаным ұстанасыз? Бала тәрбиесінде мен енді қазіргі кезде ана көпшілік айтады, сіз немерелеріңізді көкшілкеңізге салып алып, қазақ даласын аралайсыз деп жаңағы сұрақ қойды. Мен айтам, кезінде балаларыма жасай алмаған, кезінде жіберіп қойған кемшіліктерімді немере арқылы түзегім келеді деймін ғой. Өйткені ол кездерде мен шынымен де ай-айлап, екі ай, үш айлап далада жүретінмін. Ара-арасында келем, балаларға ұлту үйе болатын. Өйткені жұмысымыз солай ғой. Мысалы, екі айға, үш айға кетесің, қайтып келесің. Балаң мектепте оқып жатыр, оның баруы бар, жиналысы бар, мұғаліммен араласуы, кітабын түгендеу, оның тәрбие жұмысымен айналысуы, оның барлығы ұлтудың мойнында болды. Қолым тигенде мен сол балам оқып жатқан мұғалімдердің барлығымен араласатынмын. Барлығына баратынмын. Соның кейін оларға қоятын бірақ нәрсе мен үшін, менің атағым үшін баға қоймаңдар. Дүние жинағаннан гөрі сол баланың санасына жинағанды ұнатамын. Не нәрсе болсын, бала қиналмай оқуға, солар білім жинауға керек дүниелерін бәрін жағдай жасауға тырысамын. Балаларды тәрбиесі жөнінде өзім ауылдан шыққаннан кейін міндетті түрде ауылдан бастадым. Ауылдан қол үзгем жоқ. Ауылға барып қой баққыздым, ауылдың қарашаңын жалаң аяқ кештірттім. Әженің алдында отырып әңгіме тыңдағанды үйреттім, тілі қазақша шығардым. Біздің салт санамыздағы қойылып жатқан дәстүрдегі дүниелердің бәрін дәмін татты. Наурыз кездерінде бұмыс ауланы тазалаған уақыттарымызда бұлақтың көзін ашып тал еккенде де қасымызда жүріп атқа мініп үйренді балам, қой бағып үйренді мысалы. Кейбіреу ойлайды, менің баламды жаңағы қаланың қазағы деп. Жоқ, даланың қазағы, даладан кеп қалаға оқып тоқып сондай. Соның күнгі нәрсе, мен айтам балама, сен министр боласың ба, сен үлкен экономист боласың ба, сен мүмкін профессор боларсың, мүмкін академик боларсың, солардан биік бір нәрсе бар деймін. Ол адамгершілік деген нәрсе бар, адамдық деген дүние бар. Ең бірінші содан бастау керек, соны ұмытпау керек деймін бала тәрбиесінде. Басты ұстаным, иә. Ал отбасыларыңызда арнайы ортақ қағида бар ма? Осы менің айтқанымды істейсің, мен жүр десем жүресің, іш десем ішесің деген нәрсе жоқ менде. Мен балаларым қалай өмір сүргісі келеді, қандай ортаны жақсы көреді, сыртынан сезем. Тіпті керек нәрсе болса шешесі арқылы да айтып түсіндіре аламын. Керек десеңіз, балаларымды отырғызып қойып, әңгімелесеміз. Мен мысалы үй мәселесінде үйдің өзіміздің семьямыз жайындағы күрделі нәрселер болатын кезде міндетті түрде бала шағамды отырғызып қойып ақылдасамын. Ал енді ер адамдарға тән, ер адамдардың істейтін шаруасына ешкімді араластырмаймын. Өзіңіз шешесіз. Ал енді әйел адамдардың шаруасын ол шешеді. Дұрыс. Аға, енді сіз үшін өмірдің құны немен өлшенеді? Өмірдің құны деген құн жоқ қой енді. Қандай құн болуы мүмкін? Абай айтады ғой, атымды адам деп қойған соң қайтып адам болайын деп. Адам бол. Құндылығы сол. Адамдықпен өлшенеді. Рахмет аға, бүгін біздің жаңағы сөзімізді жерге тастамай, арнайы уақытыңызды бөліп, бізге осындай өзіңіздің жүрек сөзіңізбен бөлісіп отырғаныңызға үлкен алғысымызды айтамыз. Шығармашылығыңызда да, жалпы өмір жолыңызда да тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Енді хабардың соңында өзіңізден тағы бір қонаққа де сұраймыз. Әмба. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламаға дейін қоштасам, аман болайық. Қазақтың халық әні Шәмші Бану деген ән.
Азал көрені дал қашқандағы жалғыздың жарығы бай қашқандағы Шәмшебану, шахарбану, қосылған ғиывадан, ғайып жаны. Аспандағы Ақау шәмшебану шақарбану қосылған Шахарбану, қосылған ғиывадан, ғайып жаны. Ой, рахмет аға, керемет ән екен. Рамазан Өмірәліұлы Стамғазиев 1967 жылы 3 мамырда Алматы облысы Райымбек ауданы Көкпияз ауылында дүниеге келген. Қазақтың халық әндері мен дәстүрлі әндерін кеңінен насихаттап жүрген әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері.